тіптен қазіргі осы қазір осы білімді қауымның өзінің басының бақытты етете алмай жүріп бүгінгі күнмен ойланып қазақ халқы қандай жолмен жүргенде бақытты болады деп мына абайды мазақтап шәкәрім атамыз мазақтап біз әл фарабиміз бар яссауи бабамыз бар осылардың бәрі салып кеткен құдайдың көрсетіп жүргізіп кеткен әуелі әмбиелердің жүрген жолынан үлгі алмай біз ол жолмен жүріп те тағы бір не алмаймыз тура жол. Міне көрдің бе қателік қандай шығып отыр. Бізде қазір көп мына тарихатшылар мынау дейді Нақшбандидің шалып кеткен көпірі біз сонымен жүреміз дейді да осыдан басқа көпір жоқ дейді сонымен бәрін өтесің дейді. Міне осы ол да бір ақымақтық шығып жатыр да. Себебі неге оның қазір біреулер жаңағы яссауи тобын құрып алды да дұрыс қой енді халықты, бірақ сол ху хай зікір дегеннің өзі тұрған артында құпия сөз екен, ол ху ху деп айқайлау емес екен, ой қай қай деп ол отырып алып теңселу емес екен, ол лә иләһә иллә деп жаңағы айқайлап алла саңырау емес қой, сөйтіп бірін бірін кәдімгі жындану емес екен, ол естен тану емес екен, ол кәдімгі қарапайым осы аяттардың кілті құраннан білетін кілт қана тұрған ху хай деген соны яссауимыз астарлап кеткен. Қазір біз енді сол зікірді бізге осы өткенде көзіңізге көрсеттік, зікірді біз осыны көрсетіп жатырмыз. Зікір деп ол ем болу керек, күнәдан адам тазару керек, ол енді ол деген адам тыныштықпен адамдықпен болу керек та. Зікір деген ол күнәдан тазару ғой енді, алланың еске алу арқылы, яғни алланы қалай біз аяты сөз арқылы еске аламыз, басқа біз есімізге оны басқа нәрсемен біз кіргізе алмаймыз. Алланың қуаттарын хикметін көру арқылы біз сол иманымыз өседі. Енді осындай бірді айтып бірге кетеміз. Енді ұлттық мінезді ұлттық мінезді қалай жаңғыртамыз? Егер де осы қазір мен тағы бір әр адамның өзі бір ұлттық мінез дегенде алдында ақылды, енді ақылды осыны енді ақыл таразыға ойланайық, халықпен ақылдасып көрейік. Ұлттық мінезді қазір айтып отыр елбасымыз, мен енді осыны сананы жаңғыртамын деп отыр. Ана кешегі жазушыларымыз да айтып отыр, осымен біз бәрі ұлттық керемет саналы болып кетеміз деп. Жарайды, енді ұлттық мінез әрбір халықтың мінезінен тұрады да, әр адамымыздың. Яғни мен түсінгенім, сенің мінезім, мен түсінгенім, қазіргі кириллица қалғанымыз бізге ұтымды қазақтарға. Өйткені 147 үн артық та. Қанша үн артық? 49 үн болу керек. Біз соған жетуіміз керек. Адамзаттың бір рухани өркениеті ғой ол, үн арқылы кездесетін. Қазіргі бізде енді 42 таңбамен болған мінді, енді айналып келгенде ол қанша үн бар, енді біз өсіп келе жатырмыз. Өйткені осыдан 50 жылғы аталарымыз үнінен қазіргі үніміз бөлек. Көріңіз өсіп келе жатыр, үнемі өсіп келе жатыр. Біз мысалы 42 таңбаның өзін толық біз әлі меңгере алмайтынбыз, сонан юдан ядан бәрін алып тастау керек деп жатыр да. Осы ақымақтық та, бұл ақымақтық неге тағы, бұл ақымақтық тағы қайдан пайда болып тұр? Мына кері жазудан. Бұл жерде орыс халқының ділінде латын деген басқа деген жоқ бұларда. Сондықтан ешқашанда олар латын тілімен рухани жетіле алмайды, оны өздері сезді. Біз қанша осы қазақ жеріндегі халық орыс күштегенмен мектептер ашқанда орыс халқы оны оқымайды. Орыс халқына енді оны зорлайтын болсаң арасында соғыс басталып кетеді. Мінекей олар көмек сұрайды. Біз осындай сондықтан бір жерде халық екіге бөлінеді. Орыс қазақ болып бөлінеді. Онсыз да қазір ресейде шулап жатыр. Қазақ тілі қысым жасап жатыр. Көрдің бе? Көрдің бе? Көп орыс тіліне қазақ тілі қысым жасап жатыр. Мына орыстың мына ғұламалары, мына жақсы тектілері өздері көшіп тастап кетеді. Ол көшеді, онан да сол неміз дұрыс деп. Бұны осыған әкеліп тіредік. Бұнан біз не істейміз? Енді табан қуанады, орыс азайша жақсы болды деді. Бұрысының бәрі құранға қайшылықта. Біз адамзат, адам баласы болып туғаннан кейін біз орыс түгін негірден де біз ажырата алмаймыз. Біз арабтан да ешқайсыдан, ана француздан, бізде әлемде ешқандай жаман ел жоқ. Өйткені олардың ішінде ғұламалары бар, нәсілдері бар, алланың өзінің. Біз сол нәсілдерден қазір көбісінің ішінде осы қазақ халқында қазір отырған анау неге жалаңбас жүруге құмар? Осылардың бәрі еуропалық нәсіл ана кіріп кеткен. Ол солай жүруге құмар да, жалаңбас жүруге. Кезіндегі ана христианның кезінде осы нені Исаны крестке көрсетіп соны бастаған нәрсе ғой. Сол менде мына өлімде жүрмін деген сөз. Ол ана өлімде, ақыретте жүрмін деген ғой жалаңбас. Өйткені өлікке барған кезде орыстар басын шешеді ғой, бас киім шешеді. Міне осындай мен мына өлімнің халінде жүрмін деген бір жалғандыққа түсіп кеткен да. Өлікпін деген сөз ғой жалаңбас жүру. Мен өлікпін деген сөз. Мен де өлікпін, тірі өлікпін деген сөз. Қазір сол осы тірелуктік әдетті қаяқтан осындай, соны Құранда тұр. Мен сендерді өзге ұлттың нәсілінен жаратамын дейді. Яғни мінез дегеннің өзі, мінез дегенді біз ұлттық мінезді бізді қалай қалыптастырамыз? Бізге әр баланың мінезі әртүрлі келеді. Біреуге жапоннан келеді мінез, біреуге кәрістен келеді, біреуге еврейден келеді, біреуде, бірақ бізге ең жақыны біз өткен етене біз орыстан алуымыз керек мінезді. Көрдіңіз ба? Мына балдарымызға
мына білімге, өнерге құштарлық. Осылардың бәрі орыста, орыс халқын білмеймін деп айтпайды ғой. Орыстың балдарына қараш, түк білмесе де, "Знаю" дейді ананым. Ана орында, бірақ соны жасауға тырысады да, ол деген талап қой, ақылдың талабы, мінез қой. Сондықтан біз қазір осы нәсілмен, орыс халқыменен, Лермонтовпен, Пушкинменен біз осы Менделеевпен жалғануға тырысуымыз керек те балдарымызды. Нәсілді сол солай болған дұрыс, орыс халқы. Орыс Еуропаның терезесі. Орыс қарап отқан жоқ қой. Е, орыста ол кезінде француз тілін меңгерді. Кезінде олар орыстар неміс тілін меңгерді. Сонымен орыстар нәсілмен жалғанып тұр. Ол есігі. Орыс бізге өңдеуші айналып келгенде. Сосын екінші бізге арабтан келетін нәсіл. Қазір мына жауапты соның біз қажет деп тексек те, біз өзі қажылыққа барып жалғанып алып келіп отырмыз да нәсілден. Арабтық нәсілдерді. Арабтық нәсілді солай әлемге таратып отыр қажылық арқылы. Енді осы қазақ нәсілді қалай таратамыз енді? Біз әлемді жаулауымыз керек түбі. Бұл 700 жылда әлемнің жартысынан жалпы енді бір 100 жылда әлемнің көп осы қазақ сөйлейтін дәрежеге жеткізуіміз керек та. Біздің елбасымыз мына латын қаусамыз, қазақтың тілін бұлай көбейтеміз, біздің қазақтың тілінің көбеюі өзінің рухани біз жете сана деген абайымыз бен шәкәрімізде тұр. Оны абай мен шәкәрімізді аударып айта бергенмен түсінбейді, оның амалы керек та. Соның амалын әлем таба алмай отыр. Қазір енді тағы бір нәрсе, осы ата жолының жазбасын 3-тен 1-ін ғана орыс аударып беретін болса, орыстың кем дегенде 10% қазақ болуға тырысады та. Қазақ тілін білуге. Қазақ тілін білуге нетеді. Қазақты осы мына мой дет деп қазір зираттап отыр ғой. Орыстардың бәрі қазақ тілін зираттайды. Бірақ осын біздің жаңағы осы елбасымыздың мына осы қазір бөлі ел билеушілерінің біз аламызда ана мұражай қойып қоямыз емес. Мұны біз басқаша нәрсе. Біз өзбектен үйренуіміз керек та. Өзбектерді қараш, мен барып зираттап көрдім. Менен өзім барған жоқпын, бірақ баруға бір сәт түспей жүр. Барғандар айтады, керемет дейді та. Берген ақшаңа дейін ырза боласың дейді. Өйткені олар басын таза ұстайды. Әулен басын көткен гүл өсіріп сондай бір тынығатын орын қойған қойғанда тыныштықтың орнын қойған. Мына бірақ енді оларда да қателік барса бізде бір рухани полицей болу керек. Біздің бана осы әулембелердің бәрі қорғалу керек, үкіметке өту керек. Бірде бір адам дәретсіз баспайтын болады. Өйткені біз оның ең рухани себебі 136 қуатты қосақ ол араб елінде де жоқ, қазақ елінде бар. Араб елінде жоқ. Мейлі қанша Мұхаммед пайғамбарымыз жата берсін, сахабалар жата берсін, оның ең несі қуатты жер қазақ елінде тұр. Сондықтан біз осы арқылы енді бұның ар жағында тұр. Біз осы арқылы біз табиғатты басқара аламыз. Қазақ елі қысы да жайлы, жазы да өте ыстық емес, жайлы. Сондай бір елге арыламыз. Елімізді құнарландыруға болады. Осылардың бәрі не? Құран арқылы. Сонда біз осындай әулиенбелерінен де біздің қазақ елінде еш мына Құран оқылмайтын жер болмау керек. Әр үйдің өзі өзі мешіт болу керек Құран оқылатын. Әр соның қазір тыйым тасталып тастады. Намаз ана жерде оқу болмайды, мына жерде оқылмайды, мешітте ғана оқысын. Осылардың бәрі не? Осының бәрі 200 жылдық саясат, әбілістің жолы, тура жолының қисығынан бұру. Біздің қазір қарап отырсаң, дінімізде де қисығына бұрылып кеткен, біздің мына ақылды меңгеру де қисығына бұрылып кеткен, біздің мына рухани енеміздің бәрі қисығына бұрылып кеткен, біздің ақсақалдықтардың бәрі теріске айналып кеткен. Қай саланы көрсең, біздің енді қазір неден ұялатынымызды ұмытып кеттік. Қазір енді біз кедей болудан ғана ұяламыз да. Болды енді. Біздің елбасымыздың өзі қазір ұяты солып отыр. Қазақ халқы кедей болмаса екен дейді да. Әлемнің елбасы ұялып отыр әлемнен. Біз неге кедейміз дейді? Біз неге өз өнерсізбіз дейді? Біз ешқашан да біз немістен машина жасап оза алмаймыз. Біз ғана компьютер техникадан жапондықтан оза алмаймыз. Біз мына майда ине жасап неден қандай жауапты неден біз ғылымнан да біз неден мына өнерлік ғылымнан біз Қытайдан оза алмаймыз. Қытайдан бүкіл Американың өзі оза алмайды қазір. Соған келді. Өйткені оларда ал неден озамыз? Біз неден озамыз? Біз әлемге ақыл беруден озамыз да. Рухани. Қарас рухани ақыл беру біз ақыл айтуға құмармыз ғой. Қазір түк білмейтін балдар ана Фейсбукта неде отырып алып түк білмейтін өзінің я үйленген жоқ, я семья құрған жоқ, я баласы бар өзінің. Қарап отырсаң жұртты осы елбасының ана осы сынап отырады да. Мынау дұрыс емес. Бізге де жазады. Дұрыс қой, біздің осы не ана ібіліс қарсылыққа бұрып жіберген ғой. Біз ақыл шынында біз ақыл беруге құмармыз. Өйткені ең ешқандай арзан, ешқандай нәрсе ақыл беруге біз ақылшымыз шетінде. Сондықтан біз рухани бай халықпыз. Иә, осы біз байлығымызды енді терістен оң қарай шығарып алдық та, кім ақыл береді дегенге келтіру керек та. Біз әуел ақылды сол мына осы Дулат Исабековтер осы тұрған кешегі осы рух туралы жын туралы жазып жүргендерге жазушылар шақырып алып мен соларға бір
лек соқып берсем екен де оны шынымен айт шынында ғой олар деген намысы жібермейді ғой олар деген намысы жалған ғой өйткені бөрік жоқ қой а бөрікті бөрік жоқ қазақ қай біздің ата бабамыз қазақтың бас киімсіз жүрген бас киім бастың қадірі бастағы төрт шыны ғой мінекей бұл нәрсе енді былай білімге келіп жүгінетін болсақ мына бесіншісіне пять элемент дейді да бірақ бесінші нәрсені табу арқылы атомға да сол бесіншіні кіргізу арқылы біз анау қазір нанотехнологияның бәрі осыдан пайда болады сондықтан басқа бесінші элементті кіргізбеудің тәсілі жалаңбас жүру да міне бесінші элемент кірмейді сонда ол оны құранда ашық жазып қойған да жүсіп сүресінде 86-шы аят болу ілімді іздеген төбесінде білім тұрады деген яғни бір құс пен құстыққа енді мына енді сол рухани мына тілдің кілті деген айналып келгенде жанды көбейту керек та барлық нәрсе бізге жанға келіп тіреді жан болмаған жерде қазір біз жанды жоғалтып алғанбыз жанды өндіріп жатқан жоқпыз сосын біз табиғатымыздың өзі осындай жағдайға түсіп жатыр яғни осыны жан беруді алланың өзі осындай азаппен жасап жатыр да өлім арқылы жан келеді қазір өлім көбейіп кетті мінекей сондықтан біз енді өлім көбейіп кетті есесіне бойдақ балдар қыздарымыз көбейді бір біріне үйленбей жүр осының бәрі неге мен күйеуге шықпайды неге алмайды деп қыздар енді айтады енді осының бәрін балдар үйленбейді неге есін осының бәрін енді бәріміз шетімізден ақылшы болып кеттік біз құдайдың орнына қазір үкім түсіретін болдық бірақ енді осыны ертең құдайдың өзі атқара алатын құдірет жететінін түсінген кезде бәрі кеш болады да мінекей бізді мазақ қылатын болады ұрпақтарымыз құдай өзі атқартады себебі неге мына тұр ғой мына жақсыдан жаман шығады адам айтқанса нан қысы дейді жақсыдан жаман шығады адам айтқан нан қысы дейді бір үзім нанға алғысы дейді жаманнан жақсы туар дейді адам айтса нан қысы дейді міне осы кезгі қазіргі көп мына осы бұқара қарапайым халықтың арасында өзінің шаруасымен еңбекпен айналып жүргендердің арасында әулиелік мына ұрпақтар көп енді солар оянады мінекей әулиелердің ұрпақтары иә әулиелердің тектілер ұрпақтары тектілер қазір мына қожамын деп жүргендердің көбісімен зерттеп көрсем төртінші бесінші алтыншы атадан үзіліп қалғанда қожалық жоғалып кеткен мен қожамын дейді да енді қожа деген ол деген тек қой айналып келгенде ол тек ол бір ұры болуы мүмкін емес төре дейді иә тек деген не ол тек деген ол жалпы бәріне бірдей тарайтын емес мысалы текті дейді мен тек мен өзіме ғана тән нәрсе да мысалы мен кіммін өзім әкем бар шешем бар тек сонымен байланысты тек деген сонымен байланысты ол мына мен енді бір алтын руынан екенмін деп о мен тегім бүкіл алтынға тарайды деген ақымақтық да ол қасиет қана сөйтеді мына қасиетте шекара болмайды ал текте оның белгілі бір жүйесі болады мысалы алма ағаш өзі тек тұрған ол алма енді сен онан ешқашан да оған сен анау алмұрт ала алмайсың онан жүзім болып піспейді ешқашан да алмұрт міне тек деген сондай да әр адам өзі осындай негізі сол 22 тектен тарайды әлем 22 тектен тарайды да соның ішіне кіріп кетеді қожаң да төрең де бәрі де бірақ енді біз не істегенбіз мына аталарымыз оны жоққа шығара алмайды кезінде текті болды енді сол текті болды да біз атаның баласы болып алдық та бәріміз сол атамыз міне текті енді олай болатын болса кіші жүздің бәрін қожа қылып қояйық нәдірғо қадырғо садырғожан тарайды бүкіл кіші жүздің бәрі қожа болып кетуіміз керек қой мүсір әл сопыны неге қожа деп жатырмын керейттің сопысы қалай ол қожа пір болған марал шаңқың пір болған қалай оны қожа емессің деп айта аласың айта алмайсың ғой ауыз бара ма оған әулиеге олай болса марал шаңқың бүкіл мына керейлердің бәрі неге қожа болып кетпейді көрдің ба осының бәрі осы бір осындай біздің неге осының бәрі айналып келгенде ана кім тура жолға неге алатын болса соның жолында отырып аламын деп қисыққа бұрып жіберген қожаларды төрелеріңді ұрпақтарын алғанда сондай қисығына бұрып жіберген іблис іблистің жолына түсіп кеткен қазір жақсы қорытынды сөз аға қорытынды біз сөзді әлі айтуға ерте да осы тақырып енді осы тақырып бүгінгі бұл ұлттық тұрғыда қарап отырмыз өйткені әрбір адамның мінезінен барып бүкіл біздің ұлттық мінезіміз қалыптасады ал енді әрбір адамның мінезін түзеу үшін оны ешқандай да елбасымыз жолдау жазып оны алып бәріміз өрелеп кітап жазып онымен түзе алмаймыз оны бір ақ нәрсемен түзелеміз біз әр адамды құдайшы қылу арқылы түзелеміз да енді құдайшы қылып бізге ақыл беріп бір бірімізді тағы түзе алмаймыз қазір оны біз кетіп қалдық бұл жерде қандай мына бұл жерде мына әруақтық жүйе деген болады әркім өзінің әруағына жалғай білсе мына қазір мен осы тәжірибені мен өзім өткіздім тәжірибені енді келесіде бір айтып беремін мына жындыханадан
жатқан жындылары, енді жынды ең осы тексіз, ең мінезі неған, ең түзелуге келмейді де, медицинаның бәрі неған, ол шизофрения. Ауру ғой. Сол шизофрения, соны болатын мен өзім дәлдеп көрсеттім. Құдайдың бір берген осы нығметін арқан. Шынмен сол шизофрениядан, ес ауысудан адам қылып, текті қылып шығаруға болады екен. Құдайдың жәрдемімен. Ол қыне ме? Осы әруақ арқылы біздің осы өткізіп жатқан тәжірибем. Соны қорытындысын айтқанда, қазір мына ата жолын, қазір жүрген мына аққуысын қарғалардың үлгісімен емес. Оны ата жолын мына ғылымдарды алып келіп, мына біздің осы үлгілерімізді, аз ғана қалған үлгілерімізді, оның бәрі енді біз кереметпіз деп айта алмаймыз. Соны мүмкін бізді сынайтындар да бар шығар, түзейтіндер де бар шығар. Бар, бар. Осыны, осы біздің тәжірибемізді осы көбейтуіміз керек, соны өсіруіміз керек, халықтың алдына шығаруымыз керек. Бұрынғы әулие әмбиелеріміздің меңгеріп кеткен осы мына тектілігін, енді әркімнің өзінің қанында тұр ғой, оған мына қасиеттерін осы қарама қарсылықтан аршып алып, біздің ақ құлағымызды ашуымыз керек. Соған енді осы бір халықтың осы қазір халықтың алдында ақыл айтып жүрмін, сіздерде мына тілшілерде ақылшысыздар да, осы қойған сұрақтарыңыз осы керемет, тек қана менің осы жолыммен жүрсе екен, мен білгеніммен жүрсе екен деп соған бұрмалап отырасыздар. Сондықтан сіздер де соған үлес қоссаңыздар, сіздердің осы сізге жазушыларымыз бар, осы бәрі біз бір бірімізді бір түрткілей бергеннен көрі бір ортақ ақылға келсек, сөйтіп барып осы елбасымызға осы мына сығанақтан таубайды, сабыр сақтайды, қазір оны ұралап біз ертең барып масқара болып ұятқа алмайды. Ол кілті ол табылады. Табылатын себебі оны мен осы уақытқа дейінгі айтып келе жатқан көп нәрселердің дәлелдейтін уақыты кезең келеді. Оған бірақ халық рухани оянған жоқ. Отырар кітапханасында ашамыз, біздің әулие әмбиелердің басында ашамыз, біз әлемге танымал болатын халықпыз. Сондықтан біз енді болса да елбасымыздың мына дұрыс рухани жаңғыру туралы сөз бастады, оны теріс деуге болмайды. Рухани жаңғырайық ағайын, рухани жаңғырайық, бірақ тек қана осы елбасының айтқан алты несімен емес, оны білім тұрылғанда айтылған шығар, оны Европаға басқа бір көрсетуге, түсінбейтін мына жетесіздерге арналған жолдау да ол. Ал біз енді осы жетел тұрда ата бабаларымыздың өсиеттерін меңгерейік. Біз ата бабаларымыздың өсиеттерін, ақылдарын бәрін меңгеріп саналы болып кете алмаймыз. Өйткені олар саналық тұрда жазылғанмен де біз сол арқылы жетемізді оятамыз да. Біз әуел бәрі жетелі болайық ағайын. Содан кейін санаға есік ашылар. Әмин.